Премьер-министр Мухаммед Калай Аблғазиев УКМК-ның мұрдағы басшысы Идрис Қадырқұловтан үлгі алып, өз ықтиярымен отставкаға кетуі керек. Мұндай пікірді Атамекен фракциясының лидері Алмамбет Шықмаматов білдірді. Малым болғандай үкіметтің отчетін жоғарғы кеңеш президенттің қолдауынан кейін ғана қанаттандырарлық деп балаған. Ереклі белгілегендей, өлкі басшы әрдайым үлгілілік басқаруға жол бермеймін дегеніменен барыбір мұндай көріністер орын алуда. Шықмаматовтың айтымында Аблғазиевтің бажасынан баласын жұмыстан алу менен көйгөй чечирип калбайт.